Ал ел аймақтарындағы барлық сайлау бөлімшелерінде жұмыс жандана түсті. Қазір орталық сайлау комиссиясында да қызу қарбалас. Мұндағы мамандар тілшілер үшін баспасөз мәслихаттарын өткізіп, соңғы ақпараттармен бөлісуде. Дәл қазір осы орталықтан әріптесім Әсел Тұмашқызы тікелей байланысқа шыққалы тұр. Қайырлы күн, Әсел, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, Марал. Елімізде дауыс беру науқаны таңғы сағат 7-де басталып кеткен болатын. Ал еліміздің батыс өңірлері Ақтөбе, Атырау, Маңғыстау облысы және Батыс Қазақстан облыстарындағы уақыт айырмашылығына байланысты дауыс беру 1 сағат кейін басталған болатын. Жалпы айта өтсек, биыл елімізде 9840 сайлау учаскесі жұмыс жасап жатыр. Онда 9 миллионнан астам азамат дауыс беруге құқық алған. Жалпы айтып өтуі керек, бүгін белгілі себептермен шетелде жүрген отандастарымыз өзінің азаматтық ұстанымын білдіре алады. Ол үшін әлемнің әр түкпірінде 65 сайлау учаскесі жұмыс жасап жатыр. Сонымен қатар айтып өтейік, қазір залда, бізде көрші залда орталық сайлау комиссиясының хатшысы Бақыт Мелдешевтің қатысуымен баспасөз мәслихаты өтіп жатыр. Қазір мүмкін болса режиссерлардан спикерді қосуды сұраймын. Құрметті бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері, ханымдар мен мырзалар. Қазіргі уақытта Қазақстан Республикасы аумағында орналасқан барлық сайлау учаскелері дауыс беруге кірісті. Дауыс беру транспарентті, әділ, ашық, заң бұзушылықтарсыз, қалыпты іскери жағдайда және сайлау заңнамасының нормаларына сәйкес өтіп жатыр. Байқаушыларға сайлау процесінің барлық кезеңдерінде кедергісіз мониторинг жүргізу үшін барлық жағдайлар қамтамасыз етілді. Өздеріңіз жақсы білетіндей, біздің сайлау заңнамамызда сайлауды халықаралық байқау институты көзделген. Қазақстан Республикасы парламент мәжілісінің депутаттығына сайлауға 817 халықаралық байқаушы аккредиттелді. Олардың ішінде ОБСЕ миссиясының 286 байқаушысы, ТМД миссиясының 301 байқаушысы, Шанхай ынтымақтастық ұйымының 9 байқаушысы, ОБСЕ парламенттік ассамблеясының 76, Еуропа кеңесі парламенттік ассамблеясы 14, түркі тілдес елдерінің ынтымақтастық кеңесінен 17, Ислам ынтымақтастығы ұйымынан 3, 32 шет мемлекеттен 103 байқаушы. Сондай ақ сайлауды халықаралық байқауға шетелдік бұқаралық ақпарат құралдардан аккредиттен 147 өкілі қатысады. Тағы да қайталап кетем, барлығы 964 халықаралық байқаушы мен шетелдік бұқаралық ақпарат құралдардың өкілдері. Сонымен қатар тұтастай дерлік сайлау учаскелерінде дауыс беру барысын кандидаттар мен саяси партиялардың сенім білдірген адамдары, сондай ақ қоғамдық бірлестіктер мен НПО өкілдік ететін отандық байқаушылардың ықтимал көп саны қадағалайды. Күн бойы сіздердің алдарыңызда, назарларыңызға жалпы республика мен өңірлер бойынша сайлаушылардың белсенділігі мен келу туралы жедел деректерді ұсынып отыратын боламыз. Сондай ақ біздің баспасөз орталығымызда сыртқы істер министрлігінің өкілі мен халықаралық байқаушылардың брифингі осы залда өтеді. Шамамен сағат 22:30-да орталық сайлау комиссиясының төрағасы Қуандық Тұрғанқұловтың брифингі болады. Оның шеңберінде Қазақстан Республикасы парламент мәжілісінің және мәслихаттардың депутаттарының сайлауға сайлаушылардың келу жөніндегі алдын ала деректері келгендері жарияланады. Назарларыңызға рахмет. Айта кетейік, биыл Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаттығына 234 үміткер бар. Олардың 80% ерлер, қалған 20% нәзік жандылар. Кандидаттардың қатарында заңгер, экономистер, сонымен қатар инженерлер де бар. Жалпы үміткерлердің орташа жас мөлшері 58. Сонымен қатар айта өте, қазір қолда бар ақпар осы. Алдағы жаңалықтар топтамасында біздер толығырақ ақпарат тарататын боламыз. 24 кезе тарнасы қосулы болсын.
Рахмет, Тәсель. Шынымен де біздің арна қосылу болсын. Алдағы уақытта да саяси науқанға қатысты тың ақпараттармен таныстырып отыратын боламыз.